10 жыл бойы шешімін таппаған мәселе 10 күнде реттеліпті. Бір қарасаңыз, аңзаңгыме сияқты, бірақ ақиқаты солай. Әріптесім мән жайды айтып берсін. Нұржан Мирманов 1999 жылдан бастап Баймұрат Батыр ауылында жеке шаруашылығын жүргізіп келген. Алайда 2010 жылы өзі иелік етіп отырған қожалықтың жер теліміне байланысты мәселе туындап, ол бақандай 10 жыл бойы сандалған. Мәселе былай басталған. 2010 жылы құжаттарды қайтадан жиналған кезде жер қатынастары құжаттарды басқа мекемеге рәсімдеп жіберген. Содан 2011 жылы соттасып, соттан жеңіп шығып, жерді қалпына келтірілсін деген шешім шығады, бірақ ол шешім осы уақытқа дейін орындалмай келеді. Нұржанның айтуынша, содан бері бармаған жері қақпаған есігі қалмаған. Талай табалдырық тоздырып, мардымды жауапта таппаған. Бар сұрары өзіне тиесілі жер көлемін бұрын қалпына келтіріп, құжаттарын алу. Сансаққа сандалудан шаршаған ол антикор орталығына арыз жазып, ақыр соңында машақатты мәселе түбегейлі оң шешімін тапты. Акиматқа да арыз жаздым, не қылдым, біраз жерге арыз жаздым, ешқайсынан жауап ала алмадым, земельный қағаздарын бермеді. Өзімнің құжаттарым, копияларын сұраған болатын архивтен. Оның өзін ала алмай жүрдім мен біраз уақыт. Бір жылдап ала алмай жүрдім. Осы мекемеге арызданып, бірден бір 10 күннің ішінде алып берді. Құқығы тапталған кәсіпкер тек Нұржан ғана емес. Жыл басынан бері антикор орталығына тура осы мәселе бойынша 3 арыз түсіп, кәсіпкерлер құқығы қорғалған. Таяуда ғана міне қала тұрғынының ауыл шаруашылығы мақсатындағы жер теліміне қатысты сұрақтар туындаған, тиісті құжаттардың жаңа көшірмелерін алып, өзінің құқығын қалпына келтіру мақсатындағы өтініші келіп түскен агенттік төрағасының блогына. Осы өтініш біздің департаментке жолданды. Нәтижесінде азаматтың құқығының қамтамасыз етілуіне бүгінгі күнге қол жеткізіліп отыр. Әрине, бұл жұмысты өзге мемлекеттік органдармен, жергілікті атқарушы билік органдармен бірлесіп іске асырды. Мәселенің бұлай тез шешілерін күтпеген кәсіпкер аталмыш агенттікке алғысын жаудырды. Айған Құрмашева, Нұржан Мұзарапшин, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.